Саламатсыздар құрметті оқушылар. 1399 сеп, 6-шы сынып, математика тамыры баспасы. Онда 6-шы суретте графиктер берілген А, Б, С, Д және Е, Ф түзулерінің теңдеулерін жазыңдар. Бірінші оңайларынан бастайық. Е, Ф. Сонымен Е, Ф түзуі бізде Х-тен 5 нүктесі арқылы өтеді. Тұрақтың әрқашанда Х-тен 5-ке тең. Және егір көсімен қиылыспайды. Осы түрде қалдырсақ та болады. Немесе 5-ті көшіріп x-5-тен 0 десек те болады. Айырмашылығы осы түрде қала берсін. Келесі бізде сыды. Сыды түзуі бізде y-тің минус 4 нүктесі арқылы өткен. Демек бұлымыз график y-тің минус 4. Әрқашында бізде минус 4 кетен, және x өсімен қиылыспайды. Осылай қалдырсақ та болады, немесе 4-ті қосу, егер қосу 4, тең 0 десек те болады. Ең келесі бізде АБ түзуі. АБ түзуі енді бұл жерде мына қиылысу нүктелері бізге белгілі. 4-те қиылысып тұр, демек x 0 болғанда егіргі 4 нүктесінде қиылысады. Және тағы бір қиылысу нүктесі x өсімен 6-да 0 нүктесі координаталар. X 6 болғанда график арқылы егіргі 0 екені көрініп тұр. Енді осы 2 нүкте арқылы сөйтін теңдеуін жазуға тұрсайық. Және бізде жалпы түрде оқылықта ax плюс by плюс С тең 0 деген екі айнымасы бар сызық теңдеудің графигі. Енді мен мына жерде бұны Y-тің алдындағы коэффициентін 1-ге тең деп ойлайын. 1-ге тең және Y-ті өрнек дейік. Y-ті өрнек десек сонда. Сол кезде бізде Y тең минус AX минус С болады. Және біз бұны 1-ге тең деп ойладық, сонда біз Y-ге тең болады, минус AX, минус С. Енді орнына қояйын, мұнда менде Y-ге 4 болғанда, Y-ге 4 болғанда координатасы. X-іміз 0-ге тең, минус A көбейтілгендер, минус С. Осы жерден С-ны табатын болсам, С тең болады. Минус С тен 4 және С тен болады сұрасы минус 4 кетен. Демек, мына жерде С-ны таптым. Енді келесі мына жерден мен 6-на және 0-ді орнына қойын мына жерге. Сонда менде 0, егер 0 болғанда минус А, X-тің орнына 6-ны қойын. Минус С. Минусымыз және таптық. Минус 4 кетенді. Минус 4 осы жерде данын табайын. Мына жерде минус 6. Және минус минус плюс береді. Плюс 4 тең 0 болып тұр. Осы жерден минус 6 тең болады. Минус 4-ке А тең болады. Минус 4 бөлінге минус 6. Немесе қысқарып жіберсек, минус 2-ге 3-тен 2. Сонымен А коэффициентін және сыны таптық. Енді мына жердегі формула қойып, және бізде мына бұны 1 деп алып жатыр. Орнына қойсақ, 3-тен 2 x плюс бұмыз 1-ге тең, 1 жазып қойсақ, y және бізде сыны таптық. Минус 4. Тең 0. Енді бұны біз басқаша да түрлендіре береміз енді. Теңдіктің екі жағын бірде санға көбейткенін, теңдіктің мағынасы өзгермейді. Мысалы, мен теңдіктің екі жағын дейін 3-ке көбейтіп жіберейін. Сонда менде 3 пен 3 қысқарады, 2x. 3-ті y-ға көбейтсем, плюс 3y. 3-ті минус 4-ке көбейтсем, минус 12. Тең 0. Осы теңдеу. На тең деу екеуі.
беттес еді негізі. Мынаның графигі, мынау а болса, мынау 2х қосу шегір минус 12 тең нөлдің графигінде осының үстімен өтетін график. Демек екеуі беттес еді. Тексеріп көрсек те болады. Мысалға бізде және бізде x-қа 0 бергенде 4 шыға ма тексеріп көрейік. Ойшам x-қа 0 берем, мына жер 0 болады. Мына жер 0 болады. 3y-12-тен 0. Осы жерден y-ті табып алсам, 12 ауысады, кейін 12-ні 3-ке бөлсем 4 шығады. Енді неағын тексеріп көрейік. X-қа 6-ны берейін. Және мен y-ті 0 шыға ма? 6-ны берсем 6 2 12. Мына жерден ауысады. Асақ 12-ден 12-ні асақ 0, 3y-ден 0 болады, y 0. Демек дұрыс таптық. Жауабы сонымен. Жауабы. EF бізде болды. EF-тің x-тен 5 түзуі. Ал сыдының түзуі бізде y-тен минус 4 болды. Үшінші бізде абының түзуі тең болды. Айырмашылығы жоқ, не үстін алсақ болады, не астында қысмасақ болады. Астында ғана ала берейік. Сонымен ол түзуі теңдеу 2x плюс 3y минус 12 тең 0. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.